павлодарда 80-нен астам үйге жылу берілді бұл бағыттағы жұмыс әрмен қарайда тоқтаусыз жалғасады алдағы материалда жоспар бойынша жылу беру айдың басында тоғызыншы қыркүйекте басталды әдеттегідей бірінші кезекте әлеуметтік нысандар қосыла бастады на утро семнадцатого сентября он жетінші қыркүйек күні таңғы мәлімет бойынша жүз жетпіс екі әлеуметтік нысан қосылады сондай ақ он алтыншы қыркүйекте қала әкімдігінің қаулысымен павлодар жылу желілері жауапкершілігі шектеулі серіктестігі көпқабатты тұрғын үйлерді кезең кезеңімен жылу жүйесіне қосуды бастады бірінші кезекте жылу қабылдауға жүз пайыз дайын көпқабатты тұрғын үйлер қосылады он жетінші қыркүйек күні таңертең сексен екі қабатты үй жылу жүйесіне қосылады этажных дома қызмет көрсету ұйымдары жылыту маусымына дайындықты алдын ала бастағанымен дайындығы төмен үйлер әлі де бар мамандар оларға ерекше назар аудармақ жанасыл серікбол медеткәрім ертіс ақпарат